Даналар мектебі арнасына қош келдіңіздер. Білім адам баласының ортақ қазынасы. Жүсіп Баласағұни. Білім қымбат қазына, қанағат тұтпа азына. Мұзафар Әлімбаев. Білім ең маңызды аспап. Билл Гейтс. Білім бақтың жібермейтін қазығы, білімсіз бақ әлдекімнің азығы. Мұхтар Әуезов. Халықтың кемеліне келіп өркендеп өсуі үшін ең алдымен азаттық пен білім керек. Шоқан Уәлиханов. Өнер, білім бәрі де оқуменен табылған. Ыбырай Алтынсарин. Оқысаң ғылым қорын білім асар, көңілдің кіршік басқан көзін ашар. Шәңгерей Бөкеев. Білімдінің сөзі ем, мейірімі көп, өзі кең. Мағжан Жұмабаев. Білім берудің қай түрі болмасын тәрбие. Лев Толстой. Білімдінің орны төр. Сәйф Сараи. Біліммен қаруланған адам жеңімпаз адам. Максим Горький. Оқу білімнің қазығы, адамның азығы, оқу өмірдің сәні, тіршіліктің шамы. Сәкен Сейфуллин. Оқу білім жанған шырақ ойласаң, үйренерсің, іздеп көрсең қалмасаң. Жүсіпбек Аймауытов. Басқаларды үйрете жүріп өзіміз үйренеміз. Сенека. Білім бір құрал. Білімі көп адам құралы сай ұста сықылды, не істесе де келістіріп істейді. Ахмет Байтұрсынұлы.